Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің Қызылорда мен Арал аралығындағы тас жолында жыл басынан бері 50-ге жуық жолаушы апатқа ұшырап көз жұмды. Жүргізушілер үшін қауіп-қатерге айналған күре жолдың мәселесін әріптесіміз Әділбек Серікұлы баяндайды. Арғы басы Қытай мен бергі басы Еуропаны жалғайтын халықаралық автодәліздің Қызылорда мен Ақтөбе облыс аралығына екі жолақты тар жол салынған. Кезінде жобалаушылардың жолды кеңейтуге тарылғаннан қазір осы тас жолдан аймақ жұртшылығы зардап шегіп келеді. Статистикаға сүйенсек, бұл трассада күніне кем дегенде бір көлік апаты тіркеледі. Күре жолмен күніне 10 мыңға жуық көлік әрі бері өтеді. Соның ішінде жүк көліктерінің ағымы көп. Әсіресе бірінің ізімен бір ерген алып фуралардың кесірінен жол көлік оқиғалары жиі болады. Себебі тар жолмен жүйткіген жеңіл автокөліктер олардан озу үшін қарама қарсы бағытқа шығып, жүргізушілер басын қауіп-қатерге тігуге мәжбүр. Негізгі қауіпті мәселе осы екі жолақты жолда болып тұр. Өйткені жаңа үлкен жүк көліктері фура дейміз. Сол фуралар қыс мезгілінде қар, жаңбыр деген ауа райында келесі авгонға шығатын кезде машинадан көргізбейді сатып қарды боратып. Сол кезде өте қауіпті. Облыстағы елді мекендердің басым бөлігі халықаралық автодәліздің бойында орналасқан. Сондықтан жолдың айналасында жайылып жүрген мал көп. Жиегінде қоршау болмаса да мынадай ескерту макеттері орнатылған. Бірақ биыл соған қарамастан мал қағып жан тапсырғандардың саны күрт өскен. Әсіресе түнгі уақытта бұл жолмен жүру өте қауіпті. Қазір екістіктің үстімен екі бетке малды ауылда-ауылдарға өтеді. Сол кезде де қиын өте. Тем бөлек осындай кешқұрымда азан қылып түнде кеш қайтатын малдар бар, ауылдар жақын, жаңа полялар қасында. Байқамай қаласың. Қызылорда мен Ақтөбе облыс арасындағы күре жолды аймақ жұртшылығы төрт жолақты етіп жолын кеңейтуін сұрайды. Ел үкіметі осы мәселені назарға алып, тез арада қолға алмаса, тар трассада жол апаты көбеймесе азаймасы анық.